Мектепке дайындық қызу жүріп жатыр. Оқу жылының аяқталуына 5-ақ күн қалды. Алайда көптеген ата-аналар балаларын әлі күнге дейін мектепке дайындап үлгерген жоқ. Бір баланы мектепке дайындау қаншыға шығады? Оқу құралдары қымбат па? Тілшіміз айтсын. Биылда Қостанайда мектепке қажеттінің барлығын орталық базар ауданынан алуға болады. Жыл сайын мектепке даярлық жұмыстары отбасылық бюджетке ауыр салмақ түсіретіні белгілі. Оның үстіне мектеп формасы мен кеңсе құралдарының бағасы өсуде. Әсіресе аяқ киім мен жейде, костюм қақы шарықтап тұр. Сатушылардың айтуынша мектеп формасы міндетті болмаса да оған деген сұраныс еш түспеген. Сонымен қатар шаһардағы мектеп базарында негізінен жергілікті кәсіпкерлер тіккен өнімдер сұранысқа ие екен. Кезінде қаптаған қырғыз немесе Қытай өнімдерін қазір тіптен таба алмайсыз. На сегодняшний день на нашем базаре. Қостанайда мектеп формасын тігетін өндірушілер өте көп. Бұл кәсіппен айналысатын шағын кәсіпорындар мен жеке кәсіпкерлер жетерлік. Бірақ мұның бәрі қыздарға арналған формалар. Олдар үшін мектеп формасы сырттан алынады. Өйткені оны тігу ауыр және шығыны көп. Олдарға қажетті форманы дайындау үшін тиісті жабдық қажет. Қыздарға арналған көйлектер мен сарафандар 5000 теңге шамасында, ал жапқыштар құны 4000 теңгеге дейін барады. Жергілікті кәсіпорыннан шыққан спорттық киімдер самсап тұр. Бағалары 6000 теңгеден басталады. Ал ұлдарға Қытай өндірісінен шыққан костюмдерді 6-18 000 теңгеге алуға болады. Базардан сапалы сөмкені 5000 теңгеге сатып ала аласыз. Қостанайлықтар орта есеппен бір оқушыға 50-100 000 теңге шамасында ақша жұмсайды екен. Бір сөмке шамамен 6000 теңге, ал мектеп формасы 70000 шамасында, дәптер, қалам тағы бар. Мұның бәрі өте қымбат. Қазір біз 4 дана жиде сатып алдық, оған 24000 теңге кетті. Трико және футболка 12500 теңгеден тұрады. Бұл тек бастамасы, тағы шалбар алу керек. Білмеймін, 20000 алып шықтық, жетпеуі мүмкін. Бірақ өткен жылдан қалған киім-кешектер бар. Сонымен қатар ата-аналарға медициналық маскаларды алуға тура келеді. Өйткені оқушыларға сабақтар барлық санитарлық эпидемиологиялық нормаларды сақтай отырып өткізіледі. Мысалы, Қостанай облысында жаңа оқу жылы офлайн форматта өтеді. Тек салтанатты жиындар бірінші сынып оқушылары үшін ұйымдастырылмақ. Аймақ бойынша аудан орталықтарында мемлекеттік тілде оқытатын екі мектеп өз есігін айқара ашпақ. В области ежегодно проводят. Облыста жыл сайын күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Ағымдағы жылы 83 білім беру ұйымын жөндеуге 6 миллиард теңге бағытталған. Оның 18-і күрделі, 15-і ағымдағы жөндеу жұмыстары. Бұл негізінен ауылдық білім беру мекемелеріне қатысты. Шамамен 57 нысан бар. Санитарлық дәрігердің жаңа қаулысына сәйкес барлық балалар жаңа оқу жылын мектеп партасында отырып бастайды. Білім ордасына оқушылардан басқа жандар тек ашық қосымшасы арқылы ғана кіргізіледі. Айдана Мауленқызы, Мирман Нұрманұлы, Елена Досова, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы, Қостанайдан.